Білім берудегі шынайы мақсат оқушыға белгілі бір білімді жеткізу ғана емес, сондай-ақ оның рухани адамгершілік қасиетін дамытуға бағытталады. Бүгінгі таңда оқушылардың өмірден өз орнын табуға және имандылық құндылықтарын дарыту, жеке тұлға қалыптастыруда өзін өз тану пәнінің алар орны ерекше. Біз өзін өз тану сабағының оқушы өміріндегі маңызы мен өткізілу мақсаты жайлы әңгімелейміз. Ернірсе қоңдағыны, бер аласың ба басқа балалармен? Бөлісе аласың, е? Ал ендеше барлығымыз ортаға қолымызды жинақтайық. Бір сәт қарайықшы, әлі толған жоқ. Бірақ бір-бірімізбен біз толтырамыз, солай ма? Ал, мен данаға қолымдағы сыйластықты беремін. Тамаша. Мен бар жоқ. Міне, Ернұрдың, дананың қолындағы сыйластық, мейірімділік басқа оқушының қолына түсті, солай ғой? Ендеше біз бойымыздағы жақсы қасиеттерді басқа оқушыларға да бөлісіп бере аламыз, солай ма? Жақсы, тамаша балалар. Бір қарағанда қызық көрінетін, өзге сабақтарға еш ұқсамайтын бұл пән балаларға ерекше ұнайды. Ерекшелігі сол оқушылардың үнемі қарым-қатынаста болатындығы. Балалар өзі туралы өзінің ішкі ойлары, көзқарасы, кез келген іс-әрекетке қатысты пікірін білдіре алады. Өзін өз тану бұл тек өзі туралы біліп қана қою емес, қоғам мен адамдар арасындағы өз орнын таба білуге, өзін тұлға ретінде сезінуге тәрбиелейді. Ұзақ жылдар бойы осы пәнді зерттеп, оны оқушыларға үйретіп келе жатқан білікті ұстаз Ләйлә Мырзақ қызы бұл пәннің артықшылығы мен маңызы жайлы былай түсіндіреді. Әрине, бұл пән оқушыларға керек. Әсіресе бастауыш сынып оқушыларына. Өйткені бастауыш сынып оқушылары жаңадан келген кезде өзін-өзі тануға, өзін-өзі білуіне, өзін-өзі жан-жақты ашуына осы пән көмекші бола алады. Бұл жерде балаға тек қана сөзбен, сұрақ-жауаппен ғана шектелсе, әрине, бұл өзін-өзі тану пәнінің рөлі болмас еді. Бұл жерде баланы жаңағында айтып отырғандай шығармашылықпен жұмыс жасауына, баланың өзі нені ашылуы үшін мұғалімнің өзі шығармашылықпен жұмыс жасауы қажет. Бұл жерде дәстүрлі сабақтағыдай ұйымдастыру кезеңінің орнына біз шаттық шеңберін өткіземіз. Бала әрине өзін-өзі тану пәніне көтеріңкі көңіл күймен келу керек. Тіпті барлық бала көңіл күймен көтеріліп келді демегеннің өзінде баланың жаңағы сабаққа деген зауқын көтеріп, көңіл күйін көтеру мақсатында шаттық шеңберін ұйымдастырамыз. Одан кейін баланың өзіне өзі есеп беруіне, өзінің ішкі жаңағы уәжін тыңдауына мүмкіншілік беретіндей тыныштық сәтін өткіземіз. Оның бәрі тек қана бір сөз жүзінде емес, тек қана сұрақ-жауап жүзінде емес. Оның барлығы мұғалімнің алдын ала дайындығын қажет етеді. Және де жаңағы шығармашылықпен мұғалімнің өзі баланың да бір керемет шығармашылықпен жұмыс жасауына мүмкіншілік болатындай болуы керек. Бұл пәннің тағы бір артықшылығы оқушыға баға қойылмайды. Әрине, бұл баланың білімге деген құлшынысын арттырады. Балалар өзінің шығармашылық портфолиосын дайындап, жыл соңында сынақ тапсырады. Шығармашылық тапсырмаға рольдік ойындар, жаттығулар, сурет салу және театрландырылған көріністер мен плакаттар дайындау кіреді. Өзін өзі тану баланы жолдастар арасында өзін сыйлата білуге, өзін өзі жетілдіріп, басқадан үлгі алуға, мейірімділікке, достыққа, жауапкершілік пен қоршаған ортаны құрметтеуге баулиды. Өзін өзі тану пәні жалпы осы 2010-2011 жылдардан бастап жаппай Қазақстан мектептерінің барлығында енгізілді. Қазіргі таңда бұл өзін өзі тану пәнінің осы бағдарламаның бірден бір авторы Сара Алпысқызы Назарбаева болатын. Қазақ ағартушыларының өзі Шәкәрім Құдайберді ұлы ар ілімі деп аталатын пән ретінде білім беру мектептерінің барлығында енгізбек болып, осыған ұсыныс тастаған еді кезінде. Ал қазіргі таңда осы Шәкәрім атамыздың арманы орындалды деуге де болады. Қазіргі таңда осы өзін өзі тану пәні рухани адамгершілік бағытта тәрбие беретін бірден бір пән деп айтуға болады. Бұл пән аптасына бір-ақ рет болатындықтан бізде бұл пәнді басқа пәндермен сабақтастырып өткізу қолға алынуда. Әдебиет пәніндегі, мысалы, 5-ші сыныптағы Атымтай жомарт Ыбырай Алтынсарин әңгімесін алатын болсақ, бұндағы Атымтай жомарттың жасаған жақсылығын балаларға жаңағы өз деңгейінде түсіндіре отырып, бізде міне осылай жалғыз тек өзін өзі тану пәнінде емес, басқа пәндермен де осылай сабақтастырып, реттеп рухани тәрбиені осылай балаларға жеткізуге болады. Өзін өзі тану пәні маған қатты ұнайды. Бұл пәнде біз сан алуан түрлі сұрақтарға жауап іздеп, түрлі шығармашылық тапсырмаларды орындаймыз. Бұл пәннің бізге берері мол. Біз үлкенге құрмет, кішіге ізет жасауды үйренеміз. Осы пәнде көптеген аңыз әңгімелерді оқи отырып,
адамгершілікті, әдептілікті, талапты болуды, ризашылық білдіруді, алғыс айтуды үйренеміз. Мен өскенде осы тәрбиемен үлкен азаматша болып өсемін деп ойлаймын. Психолог мамандардың айтуынша, бұл пән жас жеткіншектерге қатысты қоғамда жиі кездесетін түрлі қауіп-қатер мен проблемалардың алдын алуға көп пайдасын тигізеді. Белең алып отырған бүгінгі күннің басты тақырыптары, проблемалар дейді, мысалы, өз-өзіне қол жұмсау, жалпы жастардың арасында болып отырған түрлі сайттардағы мәселелерді алатын болсақ, ол бұл сүтпен біткен мінез сүйекке бітеді дейді ғой. Кешегі керағар кеңестік дәуірдің қалған қалдықтары бүгін шығып жатады экранның бетіне. Оны біз жоққа шығара алмаймыз, сондықтан бұны дер кезінде елдің еңсесін түзеп жатқан кезде осында өзін өзі тану пән дегені соларға қайтарылған бір жауаптың бір түрі секілді де. Бұны біз қалай жүзеге асырғанда, яғни өз жемісін береді. Бұл бірнеше тараптан болады да. Жалпы пән ретінде ғана емес, ол үйінде тәрбиенің тағылымымен бойына сіңіре білген ата-анадан бастау, ертең мектепке келгенде мұғалімдерден берілген, яғни берілген білімнің қайнарының жемісі де жеңісті болу, және баланың қоршаған ортасын, яғни айналасын көрген білген таза ұстауынан басталады да бұл. Сондықтан біз қазір түрлі пікірлер айтамыз, бұл пән осы жері жақсы, бірақ бұның жұлып алатын жерлері емес. Бұл кешегі бабаларымыздан келген, яғни небір маржандарды, інжулерді әр баланың санасына әр жақтан құйғанда ғана жетеді. Бұл үшін яғни жеке бір пән ретінде ғана емес, бұны әрдайым артық етпейді. Тіпті бұны әкесі мен баласы бірге отырып оқыса да. Жалпы бұл бірінші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін берілуінің де хикметі сол деп ойлаймыз. Өзін өзі тану пәнінің ішінде берілген әрбір мәтін, әрбір ішіндегі идеялық ойдың өзі ата-анаға жақсы тәрбие бере алады. Мысалы, жаңағы табиғат туралы үлкен бөлім бар. Сол жерде бала табиғаттың сыйын ерекше түсіну керек. Ол жерде ата-ана әрине көмекке келу керек. Мысалы, оқушыны үйіне жетектеп ертіп бара жатқан кезде даладағы әрбір дүниенің әсемдікке толы екенін, сұлулыққа толы екенін сезіндіретін, соны жүрегіне түсіндіре білетін ата-ана емес пе? Соның барлығын тек қана мұғалім ғана түсіндіріп қою керек деген ұғым болмауы тиіс. Ата-ана оқушымен жекелей жаңағы тікелей қарым-қатынас жасап, әрбір дүниені баламен бірге ұғынып, баламен бірге түсінсе, нұр үстіне нұр болар еді. Мамандардың айтуынша, өзін-өзі тану пәні алғашқыда ата-аналарға аса ұнай қоймаған. Уақыт өте келе бұл пікірлері түбегейлі өзгереді. Оған не себеп? Кейін келе мен өз тәжірибемде түсініп келемін, ата-ана бұл жаңағы өзін-өзі тану пәнінің балаға берер пайдасы мол екенін түсінді. Өйткені жаңағы басында олар ойлады ғой, бұл пән баға қойылмайды, тек қана келіп сурет салу деп қана түсінген ата-аналар да бар. Ал кейін келе баланы жан-жақты ашуға пайдасы бар екенін түсінгеннен кейін, бала шығармашылықпен жұмыс жасағаннан кейін, баланың өзін-өзі тану пәніне қызығушылығы жоғары болғаннан кейін, ата-ана тарапынан да түсінушілік бізге көп көмек бере алды. Өзін және қоршаған ортаны тануды үйрету арқылы оқушының жан дүниесін байытып, рухани адамгершілік білімді халықтық дәстүр арқылы жеткізу пәннің міндеті. Өз елінің, халқының мәдениетін кішкентайынан біліп өскен бала өрелі азамат болады. Сондықтан оның бойына жастайынан ізгілік, мейірімділік, қайырымдылық, адамгершілік асыл қасиеттерді сіңіріп, өз-өзіне сенімділікті тәрбиелеуге бағытталған бұл пәннің ғұмыры ұзақ болғай.